Ал Қарағанды облысындағы Степной ауылынан 10 шақырым жерде қалып қойған жеңіл көліктің ішіндегі 7 адам құтқарылды. Оның 5-еуі бала. Мамандардың айтуынша, зардап шеккендер жоқ. Олар жақын маңдағы елді мекенге жеткізілді. Бүгінде аймақтағы ауа райының қолайсыздығынан кей аудандарда электр сымдары үзілген. 8 үйдің шатыры құлаған. Өңірдегі жағдайға байланысты облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев жедел штаб отырысын өткізді. Қазір бригадирлер жөндеу қалпына келтіру жұмыстарына кірісті. Ажыратылған электр желілерінің басым бөлігі жөнделді. Сондай-ақ, тіршілікті қамтамасыз ету нысандары штаттық режимде жұмыс істеп жатыр.